30 игі іс марафон аясында Ақтоғай ауданында қайырымдылық суреттер көрмесі өтті. Сен жалғыз емессің атаумен ұйымдастырылған шараға жергілікті тұрғынның жұмыстары қойылған. Сен жалғыз емессің атты көрмеге 17 жастағы аудан тұрғыны Асылы Жүсіпованың жұмыстары қойылған. Асылы 6 жастан өнермен айналысады. Бүгінде таң қалдырарлық туындылар жасайды. 5-ші сыныпта оқып жүргенде лейкоз ауруына шалдыққан, бірақ денсаулығына қарамастан шығармашылықпен айналысуды тоқтатпаған. Приятная встреча, я увидела эти. Бір кездесуде мен бұл суреттерді көрген болатынмын. Сонда ойладым, әрине анасын рұқсатымен. Неге бұл суреттерді сатылымға шығармасқа деп. Жиналған қаржы Асылының одан әрі шығармашылық тұрғыда дамуына көмектесетін болады. 12 жасында ауруға шалдыққан Асылыға үйде білім алуға тура келедім. Десе де сыныптас достары әрқашан қасынан табылып Асылыға қолдау танытады. Өте зерек бала, өмірге құштар. Бұйымдарды өте жақсы жасайды. Екін бірінің қолына келмейді ғой негізі. Өте бір ол іске мен ойымша өте үлкен шыдамдылық керек деп ойлаймын. Көрермен назарына ұсынылған жұмыстар барлығы дерлік сатылып, 70 мыңнан астам қаражат жиналды. Тілге тиек етейік, көрмені аудандық жас қана жастар ресурстық орталығы Нұр Ана әлемі қоғамдық бірлестігімен бірлесе ұйымдастырды. Мөлдір Бультекова, Әмір Ерланұлы, Ертіс Ақпарат, Ақтоғай ауданынан.